Өкілетті органдарда 43 әкімшілік іс қозғалып, 19 лауазымды тұлғаға жалпы сомасы 2 миллионнан аса әкімшілік хаттама толтырылған. Бұл туралы Атырау облысы бойынша тексеру комиссиясының төрағасы мәлім етті. Аслан Жұмабединовтың сөзінше, осы жылдың бірінші жартыжылдығында 37 мекемеге тексеру жүргізілген. Оның 27-сі мемлекеттік мекемелер болса, оны квазимемлекеттік субъектілері. Толығырақ тілші тарқатады. Жүргізген аудит нәтижелерімен бірінші жарты жылдықта 67 лауазымды тұлға түрлі жауапкершілікке тартылды. Оның ішінде 42-сіне ескерту берілсе, 25 басшыға сөгіс жарияланды. Тиімділік және сәйкестік аудит арқылы 19 миллиардтан астам бюджет қаражаты қамтылды. Қазақстан Республикасының заңнамасының нормаларының сақталмауынан анықталған бұзушылықтардың жалпы көлемі 20 миллиардты құрап отыр. Бұның ішінде қаржылық бұзушылықтар 100 миллион 777 миллион, яғни 0,5%. Тиімсіз пайдаланған бюджет қаражаты, яғни активтердің сомасы 116 миллион теңгені құрады. Бюджет қаражатын тиімсіз жоспарлау фактілері осы соңғы 2-90-ның аяғында анықталды, ол сомасы 19 миллиард. Аудит қорытындысымен анықталған заң бұзушылықтарды жою мақсатында жергілікті атқарушы орган басшыларына 10 ұсыныс, 129 тапсырма берілген. Оның күні бүгінге дейін 5 ұсынысы мен 86 тапсырмасы орындалды. Талдау көрсеткендей, аудиторлық іс-шаралардың қорытындылары бойынша бұзушылықтардың айтарлықтай үлесі ол жыл сайын тәжірибе айналдырған, яғни бюджет кодексінің талаптарын сақталмауы 20 миллиард дедік, жаңа 99%. Бюджеттік есептілік жүргізу қағидаттарын талаптар сақталмауы 39 миллион. Бюджеттік өтінімдер жасау кезінде 26 миллион, яғни бюджет заявкілерді мемлекеттік әкімшілер экономика бөлім басқармаларына ұсынған кездегі бұзушылықтар. Халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесін туралы кодекстің талаптары сақталмауы 19 миллион. Мемлекеттік сатып алу заңнамасының талабынан 4,5 миллион теңге бұзушылықтар орын алып отыр. Жалпы 174 мемлекеттік орган ішінде 168 есепші қарастырылған. Қазіргі кезде 150 қызметкер жұмыс атқаруда. Енді мекемелерге тексеріс 90 сайын жүйелі түрде жүргізіліп отырады. Әди Жоламанұлы, жаңалық қызметі.